Негизи жигиттер көп намаз окуйтын жигиттер кайтадан баштагандан кийин тастап кетүүнүн себеби ортосун өзгертпейт. Ортосун өзгертпейт. Алейкум салам. Ортосун өзгертпейт. Мисалы намаз окуйду, бирок көнүгө анау шетиндердин арасына барып отура берет го, алар анын кажайт. Не болду? Көзүңө бир бале көрүндү ма? Әуле оқып қалдың ба, күнәң көбейіп кетті ма? Бізде кейбіреулерде намаз күнәсі көптердің оқитыны, біз сияқты күнәсі жоқтар оқымай ақ қойса болады деп жүргендер де бар ғой. Құдайдың құдіреті, күнәсі жоқ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға түнгі намаз міндет болған ғой. Бізде сол күнәміз көп болған үшін бұл түнгі намаздың міндетін алып тастаған. Неге? Күнә түнде тұрғызбайды бізді. Бір жігіт айтады ғой имам Ахмедқа, я имам Ахмед, мен кешке дәрет алып жатам, түнгі намазға тұрам деп, бірақ таңғы намазға да тұра алмай қалам дейді. Бұның себебі не деген кезде айтады, сені күндізгі жасаған күнәлерің басып тастап жатыр ғой дейді. Сен күндіз Аллаға күнә жасама, Алла тағала сенің түніңді сақтап қояды дейді. Енді бұның белгісі қандай? Күндіз күнә жасайды ғой адам, күнә деген жүректі өлтіре береді. Бұл жүрек уайым деген нәрсені ұмытады. Уайымшыл жүрек болмайды. Бұл бейғам жүрекке айналады. Азанда тұрады, оянады, будильникті түкке түсіп басып қойып ұйықтай беретін адамға айналады. Жүректе өткен бейғамдық та. Қазір осы жерде кез келгенімізге бұйырылса, президент ұшып келе жатыр екен, азанда 6-да самолетқа түседі десе ше, өліп кетейік ұйықтамаймыз. Будильниктер жан жақтан қоясын. Қатының сол түні ұйықтамайды, дайындалып отырады. Шын мен айтайын, ұйықтамаймыз. Мейлі 2-де келіп жатсаң да ұйықтамайсың. Өйткені маңызды нәрсе тұрға алда, президент келеді. Ал таң намазында біздің Раббымыз күтіп тұр ғой, біз бықсып ұйықтай береміз ғой. Неге? Жүрек өліп қалғанда. Содан болады.